Алматы қаласындағы нөмірі 3-ші мектеп оқушыларының 9-құмалақ ойына деген қызығушылығы өте жоғары. 2-ші сыныптан бастап 9-ші сыныпқа дейінгі оқушылар қолдары қалт етсе, 9-құмалақтан өтетін Ақтоты Қошқарбаеваның үйірмесіне барады. Бүгінде ойыншылардың жетістіктері ауыз толтырып айтарлықтай. Олар қалалық, облыстық, республикалық жарыстардан жүлдесіз қайтқан емес. Ең алдымен математика мен логика міндетті түрде есте сақтау қабілеттері болу керек. Тез санаудың қабілеттері. Тоғызқұмалақта бізде көбінесе қосу, алу, бөлу, көбейту қабілеттерін үйреніп, үйретеміз. Тоғызқұмалақ үйірмесіне оқушылар көп қызығады. Жарыстарға көп шығамыз. Үшінші мектеп бізде соңғы 7 жылда чемпион болған. Осы оқушылар спартакиадасында. Қазақстанда алғаш рет 1974 жылы 9-құмалақтан республика біріншілігі өткен. Содан бері ел чемпионаты жыл сайын тұрақты түрде ұйымдастырылып келеді. Сондай-ақ 9-құмалақтан елімізде әлем чемпионаты мен түрлі деңгейдегі жарыстар да жиі өткізіледі. Ұлттық ойынымызды жанына сергеткен жас өрендеріміздің саны жыл санап артуда. Солардың бірі Аружан Қуатова. 9-ші сынып оқушысы 9-құмалақтан спорт шебері. Дүбірлі додаларда әдіс-тәсіл, тактика және ойлау барысымен ерекше көзге түскен Аружан осы жылы Қазақстан жасөспірімдер құрамасының сапына енді. Мен 9-құмалақты 3-ші сыныптан бастадым. Қазіргі уақытта 6 жыл болды. Қызығушылық біріншіде менде математикалық жетілдіреді дегендіктен математиканы жақсы меңгеру үшін қатыстым және де осы 9-құмалақ арқылы өзіміздің ұлттық рухани салт-дәстүрімізді дәріптегендіктен осы 9-құмалаққа қызығушылық туындай берді бірте-бірте. Адам 9-құмалаққа құлшыныс керек, сол 9-құмалақты сүйе, жақсы көре ойнау керек деп ойлаймын. Және 9-құмалақ өмірдің мөлшегі болғандықтан сүйіп ойнау керек. Ақтоты Қошқарбаеваның тағы бір үздік шәкірті бар. Ол Забира Сәрсенбаева. 6 жылдан бері зияткерлік ойынның қыр-сырын жетік меңгерген Забира Қазақстанның 2 дүркін чемпионы. Қазақстан жастар құрамасының ойыншысы болашақта төл ойынымызды әлемге танытуды көздейді. Жас 9-құмалақшы ол үшін тынымсыз еңбек пен құлшыныс қажет дейді. 9-құмалақты үйреткен өзім тәлімгерім Ақтоты Қошқарбаева айтамын, және де ата-анама айтамын. Осындай жетістіктердің жетуіне бірден бір септігін тигізген өзімнің тәлімгеріме алғысымды айтамын. 9-құмалақты әрі қарай жалғастырып, көптеген елдерге танылып, және де әлем чемпионы болғым келеді. Өзіміз сияқты жас ұрпақтарға бұл 9-құмалақты одан әрі жеткізгім келеді. 9-құмалақ бабаларымыздың ұрпағына қалдырған баға жетпес сыйы, рухани құндылығы және аманаты. Бұл ойын ең жетілген спорт түрлерінің бірі ретінде адамзатты жаңа шыңдарға жетелейтін ойы кең, рухы биік, саналы тұлғаларды тәрбиелеудің қуатты құралы бола алады. Сымбат Ғалымбекұлы, Ернұр Айдарбек, Жаңа күн.